Мемлекеттік мекемелер көрсеткен әлеуметтік қызметтер мен денсаулық сақтау саласындағы қызметтердің көлемі 89,2% құрады. Яғни жылдың 2-90-да теріскелік денсаулық сақтау және әлеуметтік қызмет ұйымдары 10,1 миллиард теңгенің қызметін көрсеткен. Жұмыстардың 88,7% бюджет, 7,2% халықтан түскен қаржы. Ал қалғаны кәсіпорындар қаражатының есебінен орындалған. Денсаулық сақтау саласында көрсетілген бюджеттік қызметтердің ең үлкен үлес салмағы ауруханаларға тиесілі 95,7%. Ал ақылы қызметтердің ең үлкен үлес салмағы, яғни 73,3%, стоматологиялық қызмет көрсететін кәсіпорындардың еншісінде.